Елбасы санкциялық текетірестерге және әлемдік державалар арасындағы бәсекелестікке байланысты алаңдаушылық білдірді. Бұл туралы Нұрсұлтан Назарбаев Америка Құрама Штаттарының бұрынғы вице-президенті Альберт Гормен телефон арқылы сөйлесу барысында айтты. Нұрсұлтан Назарбаев пен Альберт Гор Қазақстан мен АқШ-тың қоршаған ортаны қорғау саласындағы өзара іс-қимылды кеңейту және жаһандық климаттың өзгеруіне қарсы күрес салаларында күш-жігер біріктіру мүмкіндіктерін талқылады. Сондай-ақ COVID-19 пандемиясын еңсеру дүние үстінде және Орталық Азияда тұрақтылық пен қауіпсіздікті нығайту мәселелері бойынша пікір алысты. Телефон арқылы сөйлесуге Америка тарапы бастамашы болды. Мұқтырма су қоймасы арқылы өтетін көпір құрылысы мен Семейдегі жүк көліктеріне арналған көпірді қайта жөндеу не болып жатыр? Бүгін Шығыс Қазақстан облысы әкімі Даниал Ахметов мемлекет басшысы берген тапсырмалардың орындалу барысын баяндады. Президентке Өскемен Үржар қалаларындағы әуежайларды қайта жөндеу туралы да ақпарат берілді. Әкімнің айтуынша, жаңғырту жұмыстары жыл соңында бітеді. Қасым-Жомарт Тоқаев халықтың әлеуметтік аз қамтылған тобына тұрғын үй салу мен инфрақұрылымдардың құрылысын жылдамдатуды тапсырды. Өзгеде жаңалықтар, өткен тәулікте еліміздегі 1800-дей адамнан коронавирус анықталды. Вирус жұқтырғандар саны аптабасындағы жағдаймен салыстырғанда артқан. Десе де Қазақстан қызыл аймақтан шығарылды, өткені елдегі эпидемиялық ахуал біршама жақсарып, жасыл аймақтағы облыс саны көбейіп келеді. Кеше сары тізімге тұрған Ақтөбе облысы бүгін жасыл аймаққа өтті. Сонымен қатар қызыл аймақта әзірге Нұр-Сұлтан қаласы, Алматы, Қарағанды, Ақмола және Атырау облыстары тұр. Сары аймақта Батыс Қазақстан, Солтүстік Қазақстан, Қостанай мен Павлодар облыстары бар. Өзге өңірлер жасыл аймақта. Ал елдегі вакцина салдырғандардың нақты саны 2 миллион 56 мың 768 адамды құрап отыр. Олардың ішіндегі 997 мың 360 препараттың екінші компонентін алып үлгерген. Ал Алматыда коронавирус жұқтыру 3 есе азайды. Соңғы тәулікте мегаполисте 290 адам вирус жұқтырған. Алайда эпидемиологиялық жағдай тұрақтанды деп айтуға әлі ерте. Алматы қызыл аймақта. Бұл туралы бүгін қаланың бас санитар дәрігері Жандарбек Бекшин мәлімдеді. Оның айтуынша, аурудың 3-ші толқынының бәсеңдеуі бірінші кезекте вакциналаумен тығыз байланысты. Бүгінде тұрғындардың 15% екпе салдырған. Бұл көрсеткіш 70%-ке жеткен кезде шектеу шаралары алынады, деді бас санитар дәрігер. Қазірдің өзінде мегаполистегі COVID-ке қарсы қайта жабдықталған клиникалар мен госпитальдер өздерінің қалыпты жұмыс тәртібіне кезең-кезеңмен ауысып жатыр. Осы аптада жедел жәрдем ауруханасының өз бағыты бойынша жұмыс тәртібіне ауысуы туралы бұйрық шығардық. 5-6 күнде соңғы науқас жазылып шыққан соң аурухана толықтай санитарлық тазалаудан өтеді. Мұнда енді COVID жұқтырғандар жатқызылмайды. Аурухана 1-ші маусымнан бастап қалыпты жұмыс тәртібіне көшеді. Сонымен қатар 1-ші босану үйі де жоспарлы медициналық көмек көрсету үшін COVID-ке қарсы емдеуден босатылады. Бұрын бұл жерде коронавирус жұқтырған әйелдер босанған болатын. Вирус жайлы шетелден бірер ақпар. Үндістанда коронавирустың таралу қарқыны сәл бәсеңдеді. Десе де құрбандардың тәуліктік саны әлі 3000-нан азаймай тұр. Науқастар госпитальдерге сыймағандықтан мектептер мен хостелдер уақытша ауруханаларға айналып жатыр. Бұған қоса 11 штатта қаразең эпидемиясы жарияланған, мукормикозбен ауырғандар 11000-нан асып кетті. Өткен аптада инфекция Ресейде де тіркелді. Бүгін Австралияның ең ірі штаттарының бірі Викторияда локдаун енгізілді. Жаңа шектеулерге байланысты тұрғындарға себепсіз үйден шығуға болмайды. Бұған вирустың үндістандық түрінің таралуы себеп. Осы уақытқа дейін оны жұқтырған ондаған адам анықталып, науқастармен байланыста болған 10000-дан астам тұрғын оқшауланды. Коронавирустың мутацияланған түрлері кәрі құрлықты да алаңдатып отыр. Енді Францияға Ұлыбританиядан оралатын жолаушылар карантинге жіберіледі. Германияда да бұл мемлекетті қауіпті штамдар таралған аймақтар тізіміне енгізіп, ұлыбританиялық туристердің елге кіруіне тыйым салды. Өйткені корольдіктің кей аймақтарында вирустың үндістандық штамы өршіп тұр. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының дерегінше вирустың бұл түрі әлемнің 53 еліне тараған. Жапония коронавирусқа байланысты енгізілген төтенше жағдай режимінің мерзімін ұзартпақшы. Елде сақтық шаралары өткен айда күшейтілген болатын. Қазір мұнда күн сайын кемінде 4000 адамнан коронавирус анықталады. Бүгінге дейін тұрғындардың 2% ғана екпе салдырған. Бірер күн бұрын АқШ өз азаматтарына Жапонияға сапар шекпеуге кеңес берді. Ал Токиодағы жазғы олимпиада ойындарының басталуына небәрі 2 ай қалды.
Хабарым жалғастырамыз. Елімізде квазимемлекеттік секторға қарасты компаниялардың сатып алу әрекетін жүйелейтін заң шығады. Бүгін Сенат квазимемлекеттік сектордың жекелеген субъектілерінің сатып алуы туралы құжатты қабылдады. Енді ұлттық әл-ауқат қоры мен басқа да холдинг компаниялардың сатып алу ережесі бір жүйеге бағынады. Қысқасы, осы іспен айналысатын 250-ден астам компанияның 3,4 триллион теңгесі тиімді қолданылады. Осылайша 19 баптан тұратын құжат сатып алуды анағұрлым ашық етіп, жемқорлықты азайтады. Бір жерден сатып алу принципі жойылып, салада бәсекелестік артады. Демек, отандық өндірушілердің айы оңынан туады. Мемлекет басшысының да көздегені осы болатын. Квазимемлекеттік сектордың сатып алуын тиімді пайдалануды пандемиядан кейінгі кезеңде экономикалық бәсекелестікті қалпына келтірудің тетігі ретінде қарастырған жөн. Алайда осыған дейін ұлттық компаниялар мен мемлекеттік холдингтердің сатып алулары жалпы тәртіптен шығарылып, өз ережелері бойынша жүргізіліп келді. Мемлекет басшысы бұл мәселелерді шешу үшін тиісті заң қабылдауды тапсырған еді. Соның нәтижесінде заңдар әзірленіп, қабылданып отыр. Бүгін мәжіліс төрағасы Нұрлан Нығматулин Бельгия федералдық парламенті өкілдер палатасының спикері Иллиан Тильомен онлайн кездесті. Бейнеконференция барысында мәжіліс спикері мемлекет пен қоғам арасындағы диалогты кеңейту, осы бағытта қазақстандық заңнаманы жетілдіру туралы әңгіме өрбітті. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев бастамашы болған елдің саяси жүйесін жаңғырту мәселелеріне тоқталып, президент тапсырмасымен әзірленген митинг және сайлау туралы заңдардың маңыздылығын айтты. Тараптар Қазақстан мен Бельгия арасындағы қарым-қатынасты нығайту аясында парламентаралық байланысты жандандырудың маңызына тоқталды. Заңнамалық тәжірибе алмасу, ынтымақтастық жөніндегі парламенттік топтар мен комитеттердің өзара іс-қимылы екі елдің әріптестігін ілгерілетуге ықпал ететініне сенім білдірді. Байтерек холдингінің 2024 жылға дейінгі даму стратегиясына бірқатар өзгеріс енгізілді. Бүгін директорлар кеңесі құжаттың жаңа нұсқасын бірауыздан мақұлдады. Бағдарламада негізінен агроөнеркәсіптік кешенді дамыту мәселесі қамтылған. Сондай-ақ еліміздегі тұрғын үй құрылыс жинақ банкін отбасы банк етіп қайта құру бөлімінде де бірқатар өзгеріс енгізілген. Кәсіпкерлік саласына қаржылай қолдау көрсету мәселесі де қамтылған. Жамбыл облысына қарасты Ерназар ауылының тұрғындары жол азабын тартып отыр. Сүті мен айранын, майы мен ірімшігін сатып, шай полын айырып отырған жұрттың жағдайы жол жоқтығынан қиындап кетті. Халық бұл мәселені көтергелі 30 жылға жуықтаса да шешілер емес. Жол мен апатты жағдайдағы көпірдің кесірінен аудан қалаға қатынайтын жалғыз автобуста жүрмей қалған. Жұдамы таусылған ағайынның шағымын жергілікті тілшіміз Руслан Бақытбекұлы баяндайды. Жолдың жоқтығы ерназарлықтарды әбден титықтатып қажытып жіберген. Жөні түзу жол болмаған соң бұл жермен көлікте жүрмейді. Жұрт көрші жатқан аудан мен ауылдарға әрен қатынайды. Небәрі 5 минуттық жерді сағаттап жүруге мәжбүр. Мына жол көп болса бір, енді ары кетсе 4,5 шақырым. Насосный деген жер бар. Қаратауға бұрын кезінде су айдаған. Міне соған жету бізге мұң. Бұл мәселенің шешілмей тұрғанына ширек ғасырдан асқан. Мұқтаждықтан ауылдық ағайын жергілікті билікке талай рет шағымданған. Алайда әкімдер құрғақ уәдемен бос сөзден әріге бармаған. Ауданың әкімі келеді, көгі мұнауын бөлетін болдық. Дедік, ішкім тұрында батқан жоқ. Қадырамыз, қадыр. Үш жылдан кейін ол әкім, ауданың әкімі жоқ. Ерназар ауылы Жамбыл ауданына қарағанымен жұрт сүт пен ірімшегін, қаймағы мен айранын Қаратау қаласына апарып сатады. Осы жолдың бойында дәл осылай күнелтіп отырған бірнеше ауыл бар. Соңғы жылдары жолдың нашарлығынан елді тасымалдайтын жалғыз автобуста жүрмей тоқтап қалған. Бізге автобус керек, сүт сатуымыз керек. Жоқ па қазір сонда? Жоқ қой, ештеңе жоқ. Ештеңе жоқ қазір. Қатынамай отырмыз қазір біз. Бір айлыққа қарап отырық. Шешу керек бізге. Ол шешу үшін көпір салу керек. Елге не керек? Өмір жақсы тұрмыс керек, сондықтан көпірді жөндеу керек. Кімсің тілге? Жұрттың сұрап отырғаны Талас пен Жамбыл аудандарын жалғап жатқан Қойгелді Ерназар бағытындағы аудандық мәндегі жол. 5 шақырымдай бөлігіне асфальт төселмеген. Кезінде 45 миллион теңгеге төселген шағалтастың қазір тек ірілері ғана қалған. Бұл жұмыстар қашан басталады? Енді бұл сараптамаға сәйкес болып тұр. Ну енді бір ай көлемінде деп айтайын мен сіздерге. Ол жұмыстар жаңа конкурстар бәрі бітетін болса, осы жолдар басталады. 5 шақырымын асфальт жұмыстарына 18 миллионға жасалынатын болады.
Бұл жол салынса, көлік нөпірі көбейіп, 6 елді мекенде барыс келіс артады. Дүкен, көлік жөндеу орындары, шайхана сияқты нысандар ашылып, шағын кәсіпкерлік дамиды. Ең бастысы, ауылдардың әлеуметтік экономикалық жағдайы біршама түзелер еді. Алайда 30 жылға жуық уақыт бойы бұл іске немқұрайлы қараған әкімдіктің енді жол салып беретініне жұрт күмәнмен қарайды. Руслан Бақытбекұлы, Бақытжан Бапаев, Жамбыл облысы, қорытынды жаңалықтар. Енді жолға қатысты жалпы ахуал қандай, соған тоқталайық. Ел аумағында 30 жыл ішінде облыстық және аудандық маңызы бар 3000 шақырым жол салынып, реконструкцияланды. Осы уақыт аралығында бас аяғы 27000 шақырым жол жөндеуден өткізілген. Ал биыл жергілікті маңызы бар 3400 шақырым жол жөнделеді, дейді мамандар. Осылайша жыл соңына дейін автобус жолдардың 79% тиісті талапқа сай болады. Тағы да ауыл мәселесі жайлы. Тіршілік нәрі үшін күрес. Ақтөбе облысындағы Бестамақ ауылының тұрғындары ауыз суға жарымай отыр. Мәселені айтып дабыл қаққанына бірнеше жыл болса да әзір шешілмей тұр. Ауыз суды армандаған ауылдықтар мен тілшілеріміз кездесіп айтты. Машинаға кір жууға қорқамыз. Себебі жанып кетеді. Су жоқ боласы, айналмағасын. Маржан Отарбаева су тапшылығын тартып отырған тұрғындардың бірі. Отбасындағы көп жанға тамақ істеп, киім-кешегін жуу үшін оны мейлінше үнемдеуге көшкен. Тіпті балабақшаға баратын және демалысқа келген немерелері де тіршілік нәрін тиімді тұтынуды үйрене бастапты. Ал түн мезгілінде ағысы қатты ауыз суды бос ыдыстарға құйып алуды әдет қылған. Өзім этажда үйде тұрсам да, жолдасым мен балама жалынып, даладан туалет қаздырып, айнала көршілерге айтып, үйде су жоқ болғандықтан сондай әрекетке барып отырмыз. Не істейміз? Немерелерімді арасында нағашы әжелеріне жіберемін. Себебі су жоқ, не істейміз енді? Бестамақтағы санаулы екі қабатты үйлердің тұрғындары ғана емес, тұтастай ауыл су мәселесін сезініп отыр. Олар әсіресе жаз кезінде үздіксіз су тұтыну соңғы жылдары арманға айналғанын айтады. Ортақ мәселелерін тиісті мекемелерге талай жеткізген, бірақ әзір түпкілікті шешілген емес. Сондықтан ауылдың әр бөлігіне кезекпен берілетін кестеге бейімделуден басқа амал жоқ. Жай аққаның кесірінен әрине қиналамыз. Бізге су керек, үлкен ауыл су әрдайым ағып тұру керек қой. Су болмаса біз ештеңе де істей алмаймыз ғой. Нағыз тамақ істейтін уақытымыз, бала шағамызды жуындыратын уақытта кешкісін ол су болмай қалады. Ауылдың сумен қамту жүйесін жаңғырту жұмыстары соңғы рет осыдан 10 жылдан астам уақыт бұрын жүргізілген. Ол кезде қажеттілік болмаған соң жобада көше бойына колонка орнату қарастырылмапты. Дегенмен қазіргі су тапшылығы мәселесіне орай елді мекенге үшеуі қойылған. Онда да күндізгі уақытта су ақпай тұр. Жергілікті әкімдік пен сумен жабдықтаушы мекеме өкілдерінің айтуынша, бұл мәселе тұрғындар санының көбеюінен туындап отыр. Себебі ауылға алғаш рет су жеткізілгенде жобада 3300-ден астам адамды қамту көзделген, ал қазіргі көрсеткіш 1,5 есеге артық. Сәйкесінше тұтыну мөлшері де едәуір ұлғайған және қанша ескерту жасалса да ауладағы бау-бақшаға ауыз су қолдану тыйылмай отыр. Үш ұңғымамыз бар, осы жоба аясында жасалған. Сол үш ұңғыма тәулігіне 24 сағат тоқтаусыз жұмыс жасауда. Дегенмен де су тапшылығы бар. Сол себептен осы әкімшілікпен келісім алып, осы тұрғындарға кестемен берудеміз. Ауылдағы ауыз су тапшылығын жою үшін қазір іргедегі Елек өзенінен құбыр тартылуда. Оның суы бау-бақша және жасыл желек қорына бағытталмақ. Жалпы құны 10 миллион теңгеден асатын бұл жоба жұмысы бір ай көлемінде аяқталмақшы. Әнуарбек Мырзатайұлы, Болатбек Молдағалиев, Ақтөбе облысы, қорытынды жаңалықтар. Ал солтүстік Қазақстан облысындағы ауылдардың 83,5% жыл соңына дейін таза ауыз сумен қамтылады. Бұл мақсатқа қазынадан 11 миллиард теңгеден астам қаржы бөлінген. Оған Преснов 1, Преснов 2 және Сағалов топтық су құбырлары жаңартылады. Тағы 7 ауданда 22 жоба жүзеге асырылады. Сөйтіп 50-ден астам ауылға жаңа су құбыры тартылады. Еліміздегі ең ұзын су магистралі осы өңірде орналасқан, ал оның 70% тозып тұр. Облыстағы 18 елді мекен ауыз суды әлі күнге дейін тасып ішеді. Сондықтан жергілікті билік мәселені кезең-кезеңмен шешеді. Были обращения по селу Якорь. Қала маңында орналасқан Якорь ауылында таза ауыз су мәселесі өткір тұр. Мұнда жобалық сметалық құжаттар дайындалуда. Сараптамадан өткен соң жұмыстарды бастаймыз. Ал Пресновка елді мекенінде осы жылдың екінші жартысында су торабы іске қосылады. Жалпы 2021-2025 жылдарға арналған облыстың кешенді дамыту бағдарламасы шеңберінде барлық топтық су құбырларын жаңғыртуды жоспарлап отырмыз. Ертіс өңірінде соңғы апта күн ысып тұр. Қан сорғыш жәндіктердің қанаты жібіп, шыбын шіркейдің ызыңы көбейді. Есесіне тұрғындарды маза қашты. Маса әсіресе балаларға қатты үйір болып алған. Ауруханаларда масаға таланған бала көп. Шаққан жерді жара қылатын уытты жәндіктің күрт көбеюіне не себеп? Қан сорғышпен қалай күресуге болады? Тілші материалында.
Вот сидим, вот купил антиспрей. 700 тенге, это на один день. Это на один день, если работать. Сәуле Құттыбаева бабақша егіп, нәпақасын көріп жүрген еді. Соңғы аптада саяжайына барудан қалды. Себебі зейнеткер масаға жем болудан қорқады. В этом году вообще не чувствуется, что... Биылғы жылы маса көп, өңдеп жатқаны сезілмейді. Жәндіктер көшеде толып шығып жүр. Бүгін қайта жел шығып, далада серуендедік. Саяжайыма барудан қалдым. Жұмыс істеу мүмкін емес. Вот так у нас вот травят комаров. Облыс тұрғындары осындай бейне жазбаларын әлеметтік желілерге таратуда. Павлодар қаласының тұрғыны Зәуреш Жүнісова немерелермен бірге жағалауда қыдырғанды ұнатады. Бірақ соңғы аптада бұдан да қол үзген. Бүгін жел шыққан соң далаға қыдыруға шығыпты. Қалада өте көп маса сармаса. Шағады, далаға шығар алмаймыз, қамалып отырады үйде. Субмаздар көмектеспейді аса, бәрібір шағады. Бір жағылмай жер, қалған жерің болса, шашың арасына кірема керек. Дәрігерлердің айтуынша, маса шаққанан балалар жиі зардап шегет. Соңғы бірнеше күнде облыстық балалар ауруханасына 10-ға жуық бала жүгінді. Мамандардың айтуынша, жәндіктің оуынан науқастардың терісінде аллергиялық тітіркену пайда болады. Дер кезінде емделмесе, асқынып кетуі әбден мүмкін. Проникновение слюны, то есть яда насекомого. Жәндіктің уы, теріге енгенде аллергия, ісік пайда болады. Бала тыныш отырмайды ғой, терісін қасып жібереді. Салдарынан инфекциялық жарақаттар пайда болуы мүмкін. Бүгінде кезекші педиатр тәулік бойы жұмыс істейді. Ата-аналарға антигистаминді құралдарды пайдалануға кеңес береміз. Аллергия болса, бірден көмекке жүгінген жөн. Аймақта масаның үш тұқымы бар. Бүгінде жәндіктер тез дамып қанатқа тұрған. Биология ғылымдарының докторы Қанат Ахметов қан сорғыштармен күрес мәселесімен 20 жылдан бері айналысып келеді. Оның айтуынша жәндіктердің көптеп таралуына бірнеше фактор себеп. Біріншіден мына көктем өте созыңқы болды. Бірден. Екіншіден көктем созыңқы болғанын қоймай салқын болды. 15-ші мамырға дейін Павлодарда жылы температуралар болған жоқ. 15-нен бер қарай температура күрт көтеріліп, 37-38-ге дейін келген жағдайлар болды. Оң температуралар жиынтығы деген ұғым бар. Бұлар оң температуралық жиынтықты тезірек осы ыстықтарда жинап алды да, массалық түрде осы ыстық күндер кезінде ұшып шықты. Ұшып шықты. Енді ұшып шыққаннан кейін аналықтар әрине міндетті түрлі жұмыртқа туу үшін қан сору керек. Облыс бойынша олау жұмыстарымен айналысатын мердігер ұйым анықталған. Кәсіпорынмен 3 жылға 1,6 миллиард теңгеге келісім шарт жасалды. Ал Павлодар қаласы бойынша мердігер ұйым әзірге анықталмады. Шаһар басшылығы ресми түсінік берген жоқ. Ғалымдардың пайымдауынша қансорғыш жәндіктердің популяциясын тоқтатып, оларды түбегейлі жою мүмкін емес, сондықтан жәндіктердің жаппай көбейген кезінде осындай қарапайым спрейді қолдану арқылы қорғануға тура келеді. Ал Павлодар тұрғындары үшін ең тиімді құрал бұл осындай ағаш шыбықтары. Ақмарал Есімханова және Жеңіс Темірболат, қорытынды жаңалықтар, Павлодар облысы. Ал мамыр басталғалы мамық мазаны қашырды. Нұрсұлтан қаласының өрт сөндірушілері көресіні теректен тарайтын ақұлпадан көріп отыр. Соңғы екі аптада олар терек түбінен тұтанған отты өшіру үшін 105 рет атқа қонған. Елордалықтар ергіп мамыққа шырпы тастайды. Оны өшіретін төтенше жағдай қызметкерлері. Өрттің ошағына айналған теректі түбімен кесіп тастауға тағы болмайды. Сонда қайтпек керек. Әріптесіміз Бірлік Берікұлы мамандармен сөйлесіп теректің түбіне келді. Биыл Астана ақұлпаға бай енді. Біз көктемге дейін жауған ақ қарды меңзеп тұрғамыз жоқ. Төтеншеліктерді әбден әбігерге салған теректің мамығын айтып тұрмыз. Өрт сөндірушілер былтырға қарағанда биыл түбітті өртейтіндердің қатары көбейген дейді. Себеп сол, мамықтың тез тұтанғанын қызық көреді екен. Байқамаса, қызықтың соңы қайғылы жағдай қоласуы бек мүмкін. Мамандар осылай деп ескертіп отыр. Только что было совсем чуть-чуть, да, смотри уже сколько. Бұл апта басында түсірілген бейне жазба. Ақорда көгі қою түтінге оранған. Оған себеп терек мамығының тұтануы. Түбітті тұтандырған тұрғынның кесірінен қызыл жалын 250 шаршы метр аумақты шарпыған. Зардап шеккендер жоқ. Атың шықпаса жер өрті деген адамның аты әзірге белгісіз. Мамандар оны іздеп жатыр. Қазір кезде бұл факт бойынша тексеру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Адам ешқандай ұсталған жоқ.
міндетті түрде кез келген адам егер кінәлі деп табылса, осы өрт салдарына кінәлі болған жағдайда, міндетті түрде ол кісіге әкімшілік немесе қылмыстық жауапкершілік тартуға қарастырылады. Спикердің сөзінше көбінесе мамыққа от қоюға жасөспірімдер әуес екен. Ювеналды полиция өкілдері жеткіншектерге түсіндіру жұмыстарын жүргізеді. Алайда айтқанды оғатын бала аз. Терек күлдегелі бері төтенше жағдай қызметкерлері 105 рет өрт сөндіруге шыққан. Статистика мәліметтерге сәйкес, бағана айттық, осы терек мамығы гүлденуден басталған бері біздің қызметкерлер 105 рет шықты. Былтыр осы кезеңге терек мамығының жануын 18 рет қана шыққанбыз. Мысалы, бүгіннің өзінде, мысалы, терек мамығының жануына кем дегенде бір 10-12 шығу орын алды. Мамырдың 24 күні 95 рет және шығулара шығыпты, оның ішінде 53-і осы терек мамығының жануына. Мамандар өртті сөндіруге ғана машықтанбай, тілсіз жаудың алдын алуға да күш салатынын айтады, бірақ мамықтан түбегейлі арылу мүмкін емес екен. Өйткені бас шаһарда егілген ағаштың 40%-ке жуығы терек. Астананың климатына тез бейімделетін ағаштың адам денсаулығына тигізетін пайдасы да орасан зор, дейді мамандар. Бұл ағаштың бір айырмашылығы, бір ерекшелігі ауадағы жаман заттардың бәрін өзіне сіңіріп алады. Бізге тек қана жақсы таза оттегін шығарып береді. Бұл ағаш болмаса, қазіргі осындай заманда біз оттексіз қалатын едік. Сондықтан да бұл ағаш керек. Бұл жағдай жылда болатын жағдай. Бір ғана 1-2 жетіге шыдауымыз керек. Сосын бір жақсы жаңбыр болса, сол ұрып өтеді. Табиғи мәселені табиғи құбылыс өзі реттейді. Қоршаған ортаның заңы осындай үйлесімді. Өткен күз, қыс айлары Астананың ағаштарына аса жайлы болыпты. Теректердің жайқалып өсіп, ақ мамықтан шашу-шашуы да сондықтан екен. Былтыр қала ішіне 800-ге жуық жас тереге келген. Биыл шаһар сыртына осы ағаштың 2300 түбі отырғызылмақшы. Сондықтан мұрынды қытықтайтын ақ мамық жыл өткен сайын көбеймесе азаймайды. Бірлік Берікұлы, Тайыр Мерекенов, Мейрамбек Ахмаханов, Аян Сәрсенбаев, қорытынды жаңалықтар. Жалпы 4 ай ішінде республика аумағында 3435 өрт болды. Тек сәуірден бастап ел аумағындағы орман алқабы 141 рет отқа оранған. Әсіресе Ағашқабай, Шығыс Қазақстан облысында ахуал қиын. Бұл өңірдегі орманнан 31 мәрте от тұтанған. Ал жаз шықса төтенше жағдай қызметкерлерін жай жатқызбайтын дала өрті де жиілеген. Соңғы деректерге сүйенсек, республика бойынша осындай 752 оқиға болыпты. Өрттің шығу қаупі күшейген осы жақта алматылық құтқарушылар дала өртін өшіру машығын жетілдіріп жатыр. Өрт 2021 оқу жаттығуына 250 маман, 28 арнайы техника мен 3 ұшақ жұмылдырылды. Жиында өртті шұғыл сөндіру, адамдарды қауіпсіз жерге оқшаулау, зардап шеккендерге көмек көрсету пысықталды. Жаман айтпай жақсы жоқ, жазда таулы аймаққа демалушылар жиілейді, әсіресе ұлттық парк аумағында адам қарасы көбейеді. Сондықтан төтенше жағдай қызметкерлері демалушыларға өрт қауіпсіздігін сақтауды ескертеді. Бұл жаттығу кезінде екі өрттің аумағы анықталып, бір аумақ төменгі ойда болды, екіншісі таудың бөктерінде болды. Бір өрт шыққан жерді Іле Алатаудың қызметкерлерімен өшіріп, екінші таулы жерге, қиын жерге, о жерге авиаборттар көтеріліп, Алматы қаласының құтқару қызметімен және авиа спас МЧС-тің екі әуе борты сифондық құрғылармен су тастады және десанттық өрт сөндірушілер десантталды. Әлихан Бөкейханның тілдік ерекшеліктері мен оның қазақ тілін дамытудағы саяси шешімдері толыққанды зерттеуді қажет етеді. Бұл жайында Ахмет Байтұрсынұлы атындағы тіл білімі институтының ұйымдастыруымен өткен Әлиханның тілдік тұлғасы атты республикалық ғылыми теориялық конференцияда айтылды. Дәстүрлі Ахмет оқулары аясында өткен іс-шара саяси қуғын-сүргін құрбандарын еске алу күніне және Әлихан Бөкейханның 155 жылдық мерейтойына арналды. Ғалымдар мемлекет қайраткерінің қазақ тілін дамытудағы саяси шешімдері мен жеке тілдік тұлғасы төңірегінде баяндама жасады. Сондай ақ институттың ғалымдары дайындаған Әлихан Бөкейхан туралы бейне ролик көрсетілді. Шығармаларының көбі оқысының мынау қайраткерлік кезеңінің бастапқы қайраткерлік кезеңінде орыс тілінде жазылған. Бірақ кейіннен ол қазақ газетіне 300-ден астам мақала жазып, қазақ тілінің қуатын пайдаланып, қазақтың зияткерлік әлеуетін күшейткен, таным білімін кеңейткен. Осы мәселені біз алдағы уақытта жақсылап зерттейміз, мақалалар желісі жарияланады.
Ал биыл күзде Қарағандыда Қасым үйі ашылады. Дауылпаз ақынның 110 жылдық мерейтойына орай бірқатар танымдық іс-шара өткізу жоспарланып отыр. Евгений Бөкетов атындағы Қарағанды университеті жанынан құрылған Қасым тану орталығы ақынның өмірі мен шығармашылығын жаңа қырынан зерттейді. Ал жуырда орталық ғалымдары Алматы мен Оралға экспедиция жасап, құнды деректерге қол жеткізді. Осының барлығы Қарағандыда өткен Қасым танудың қазіргі мәселелері атты халықаралық жиында айтылды. Қазақ поэзиясына жаңа бет бұрса келген Қасым Аманжоловтың 110 жылдық мерейтойы туған өлкесінде кеңінен аталып өтпек. Бұл жайында Кеншілер шаһарында өткен халықаралық дөңгелек үстелде айтылды. Дауылпаз ақынның өмірі мен шығармашылығын кеңінен насихаттау мақсатында Қасым оқулары, жыр мүшәйрасы, конференция ұйымдастырылып, Қасым әндерінің аудио жинағы жарық көрмек. Биыл бұйырса мына Қарағандының орталығынан арнайы ғимарат таңдалып, осындағы зиялы қауымның өкілдерінің ұсынысымен, әкімнің қолдауымен сондай ғимарат табылып, оны күрделі жөндеудің қазір өткізіп жатырмыз. Күз кезінде Қасым атамыздың туған күнінде бұйырса оны ашу жоспарланып отыр. Тағы бір сүйінші хабар, қарағандылық ғалымдар мен өлкетанушылар қаламгерлердің басын біріктірген Қасым тану орталығы жуырда Алматы, Орал, Семей қалаларына экспедиция жасап, олжалы оралды. Оралдағы мұрағаттан Қасымның екпінді құрылыс газетіне шыққан өлеңдері, публицистикалық мақалалар табылған. Ал ақынның қызы Дариға Аманжолова құнды қолжазба мен жәдігерлерді сыйға тартыпты. Қай шығармасы қай уақытта дүниеге келді, қайда жарияланды, жалпы өмірі мен шығармашылығына өзі құрастырған картотеканы берді. Бұл бір. Екінші, қазір елдің қолында жоқ, сирек қолжазбалар қорында қана қалған 1938 жылғы Өмір сыры атты кітабынан бастап, сонау ескі кітаптарының барлық нұсқасын біздің қолымызға тапсырды. Айта кету керек, биыл Қасым Аманжоловтың өмірі мен шығармашылығының библиографиясы ақынға арналған академиялық сөздік пен тұлғалық энциклопедия жарық көрмек. Ардақ Асылханұлы, Аслан Демесбаев, қорытынды жаңалықтар, Қарағанды облысынан. Биыл Нұр Мүбәрәк Египет Ислам Мәдени университетінің құрылғанына 20 жыл. Осыған орай білім ордасында ұлттық рухани тұтастықты дамытудағы діни білім берудің маңызы атты халықаралық ғылыми тәжірибелік конференция өтті. Оған еліміздің ақпарат және қоғамдық даму, Египет Араб Республикасы уақыфтар министрліктері мен Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының өкілдері, шетелдік дінтанушылар қатысты. Жиында бас мүфти Наурызбай Қажы Тағанұлы елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың құттықтау хатын оқып берді. Университеттің тарихына тоқталып, алдағы жоспарлармен бөлісті. Осы күнге дейін 2000-ден аса түлек осы Қазақстан қоғамында, Қазақ қоғамында өз саласында ерен еңбек етіп, қазіргі таңда Қазақстан мұсылман діни басқармасы бағыты бойынша және мемлекеттік қызмет саласында дін істер басқармалары бар, және ғылыми орталықтар бар. Осы бағыттар бойынша біздің 2000-ден астам түлек діни тұрақтылықты қамтамасыз етуде, осы діни алауыздықтың алдын алу бағытында үлкен өздерінің сүбелі үлестерін қосып келеді. Журналистиканың жүйріктерін анықтайтын үркер ұлттық бәйгесіне өтінім қабылдап жатыр. Оған кезілген республикалық және өңірлік деңгейдегі бұқаралық ақпарат құралдары қатысалады. Өтініштер 17 мамыр мен 15 маусым аралығында 11 номинация бойынша қабылданады. Арасында үздік фотосурет, үздік репортаж, үздік журналистік зерттеу, үздік сұхбат секілді аталымдар бар. Биыл тәуелсіздіктің 30 жылдығына орай арнайы номинация енгізілді. Ұлттық бәйгенің жеңімпаздарына естелік мүсінше мен 1 миллион теңге мөлшерінде қаржылай сыйақы беріледі. Бүгінгі күннің жаңалықтары осындай. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын Хабар Ньюс YouTube каналымыздан да көре аласыздар. Келесі көріскенше аман сау болыңыздар. Достар, біздің YouTube арнамыздан қорытынды жаңалықтарымызды тамашалаңыздар. Алдымен Хабар Ньюс каналымызға жазылып, сосын лүпіл басып, пікір қалдырып отырыңыздар. Ал жаңалықтарымыздың жаңа шығарылымдарын өткізіп алмас үшін астындағы қоңырау шаны басуды ұмытып кетпеңіздер. Хабар үзілмесін.